Сіз өткен сұхбатыңызда жарты жыл бұрын айттыңыз, басты назар енді біздің елде ғылым технологиялардың дамуына бөліну керек деп. Соған жауап ретінде Қасковид шықты мысалы. Қазақстанда мынау ковидқа байланысты қазір біздің мүмкіншілігіміз бар. Кәдімгі медицина фармацевтикалық қап жасау керек. Тек қана өзімізде шығармай, көршілерді де сол дәріменен қамтамасыз ететін. Қазір мына искусственный интеллект деген бірінші орынға шығып отыр. Сол үшін мен қазір келісіп, Алматыда искусственный интеллект деген университет ашуды қолға алып жатырмын. Ол болады. Оның деңгейі мынау Назарбаев университет сияқты болады. Бізге сол керек. Екінші мәселе біздің ауыл шаруашылығымыз. Ауыл шаруашылығымыздың үлкен болашағы бар. Бізде әлі істелмеген жұмыс көп. Ауыл шаруашылығын өндіріп, өңдеп, оны шетелге шығарып, сатып, мемлекетке үлкен қаржы